Мен Шамақбаева Айнагүл Абайқызы, өзімнің жеке ветеринарлық клиникамды аштым. Бұл бизнеспен айналысқаныма бір 4 жыл шамасындай болды. Түрткі болған кішкентай кезімде жануарларды жақсы көретін және көмектескім келді. Соған қарап ветеринарлық клиникамды аштым. Жеке ветеринарлық емхана ашу үшін дербес кәсіпкер ретінде тіркеліп, жануарларды емдеуге рұқсат беретін лицензия алу керек. Халық көп шоғырланған жерден емхана ашуға ыңғайлы ғимарат тауып, білікті мамандарды жұмысқа тартқан абзал. Операциялар мен рентген жасауға қажетті құрал-жабдықтар мен жануарларға арналған дәрі-дәрмектерді алу қажет. Мысалы, шетелдерде жануарларға арналған жеке қонақ үйлер бар. Мысалы, иесі, жануардың иесі бір жерге жұмыс бабымен кететін болса, сол қонақ үйге тастап, ол қонақ үйде тамағын береді жануарларға, және медициналық қызмет көрсетіледі. Сондай тәжірибені мен Қазақстанға енгізгім келеді. Ветеринарлық клиника мен зоодүкен ашу үшін Айнагүл Шомахова 1 миллион теңге көлемінде несие алды. Оның 100 мың теңгесіне кәсіпкер ай сайын кеңсені жалғалады. Жануарларға арналған дәрілер мен дәрумендерге 120 мың теңге жұмсайды. Емханадағы 4 мал дәрігерінің әрқайсысы айына 60 мың теңгеден жалақы алады. Ал зоодүкендегі 2 сатушы 50 мың теңгеден айлық алады. Шығынның өтелу мерзімі шамамен 1 жыл. Бизнесімді ашқан кезде ең бірінші қиындықтар қаражат туралы, кеңсе табу және дәрі-дәрмектерді табу. Қандай жануарларға қандай дәрі-дәрмек беру туралы білу. Интернет арқылы таптым, достарым көмектесті. Ветеринарлық клиниканың клиенттер қатарын арттыру үшін емхана іргесінен ветеринарлық дәріхана ашқан ұтымды. Оның ішінде дәрі-дәрмектерді сақтайтын қойма, сауда залы, санитарлық тұрмыстық тазалауға арналған құралдар болғаны жөн. Білікті фармацевттермен қатар қауіпсіздік шараларында мықтап сақтау қажет. Ең бірінші назар жұмысшыларға назар аударам. Жұмысшы жануарды сүйе білу керек. Сүйе білмесе, жануармен жұмыс істей алмайды. Мен басты арманым, халықтың көбісінде жағдайы жоқ ауру жануарларын клиникаға алып келуге. Дәрі-дәрмектерді және екпелерді тегін беріп, осылай халыққа көмектескім келеді.